Петропавлда даму қорының кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы ашылды. Бір терезе қағидаты бойынша жұмыс істейтін мекемеден өз ісін жаңа бастаған бизнесмендерде, тіс қаққан кәсіпкерлерде тегін көмек алады. Орталықтың ашылу рәсіміне облыс әкімі Ерік Сұлтанов және даму кәсіпкерлікті дамыту қоры акционерлік қоғамы басқармасының төрайымы Ләззат Ибрагимова қатысты. Облыста бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы қарқынды дамып келеді. Сондықтан кәсіпкерлерге сервистік қызмет көрсететін орталыққа қажеттілік туған болатын. Елбасының тапсырмасымен қабылданған бағдарламалардың біздің өңірде жақсы іске асырылады деп санауға болады. Әсіресе бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы. Бүгін біз бәріміз осы жаңа ғимараттың қасында жиналып отырмыз. Бұл ғимарат даму филиалдың жаңа ғимараты болады. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов орталықтың жұмысымен танысты. Жаңа нысан бұрынғы жалдамалы ғимараттан 2 есе үлкен. Консультациялық орындар саны да 12-ден 18-ге дейін жетіпті. Бұл жерге халыққа қызмет көрсету орталығының филиалын, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамының кеңесшісін және бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының сервистік компанияларын орналастыру жоспарланған. Даму қорының негізгі міндеті шағын және орта бизнестің сапалы дамуына көмектесу. Соңғы жылдары облыста әсіресе ауылды жерлерде ресторандық бизнес жақсы дамып келеді. Өңірлік орталықта жолаушыларды тасымалдауға қатысты мәселелер бойынша да келетіндер бар. Қызмет көрсету орталықта даму қорынан бүкіл Бәйтерек холдингінің институттарына консультация алып, субсидия бойынша, кепілдік бойынша, несие бойынша көмек алындырады. Аянбек Бижановтың кәсіпкерлікпен айналысып жүргеніне 10 жыл. Оның бизнесі жолаушыларды тасымалдаумен байланысты. Даму қорының көмегіне бірнеше рет жүгінген ол жаңа орталықтың ашылғанына қуанышты. Даму арқылы банктен 3 рет кредит алдым 8 миллионға. 8 миллионның түгелдей бүкілі қазір 7%-ға да мен төлеп отырмын. Бізді уақытты екінші бизнес план жасап берді. Бухгалтерский учетқа үйретті. Үкімет арқылы біздің төлейтін пайызымызды азайтып беретін болды. Жаңа ғимаратта 50 адамға шақталған оқу залы бар. Мұнда қала және облыс тұрғындары үшін ақпараттық кездесулер өтетін болады. Әсел Разбаева, Фариза Жазитова, Индира Қалиева, Анатолий Белонок. Ақпарат.